Тұрмыстық зорлық-зомбылық істегендер бұрынғыдай енді әкімшілік жауапкершілікке емес қылмыстық жауапқа тартылуы мүмкін. Балаларға озбырлық көрсеткендер де оңайын деп тұрған жоқ. Жаза күшейтіледі. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты заңнамаға қандай түзетулер енгізуді көздеп отырмыз. Отбасында ойран салып, бойына келген істейтіндерді қалай тоқтатамыз. Бүгінгі көзқараста талқылаймыз. Армысыздар. Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирдеміз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Бауыржан Қараманов, Шымкент қалалық прокуратурасы сотқа дейінгі тергеп-тексерудің және қылмыстық қудалаудың заңдылығын қадағалау басқарма бастығының орынбасары. Қош келдіңіз студиямызға. Оңғасбек Әлгібаев, Еңбекші ауданы полиция бөлімі, жергілікті полиция бөлімі бастығы. Қош келдіңіз студиямызға. Жанетта Жазықбаева, Шымкент қаласы бойынша бала құқықтар жөніндегі уәкілі. Қош келдіңіз Дана Ағаділқызы, заңгер. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72 тақырып қойғысайық, атсалсайық. Қымбатты студия қонақтары, енді әлеуметтік желіге кіріп отбасындағы зорлық-зомбылық деп терсеңіздер, негізінен зардап шегуші әйелдер, агрессорлер, осы ер азаматтар болып көрсетілген. Отбасындағы зорлық-зомбылықтың әртүрлі формасы көрінісі болады ғой. Бұл жерде біреу агрессор, біреу зардап шегуші емес. Осының формасын талқылайықшы. Зорлық-зомбылық дегеніміз не? Біріншісі физикалық зорлық-зомбылық, екіншісі осы жыныстық зорлық-зомбылық, психологиялық зорлық-зомбылық, қаржылық зорлық-зомбылық, немесе ешқандай да назар аудармай зорлық-зомбылық көрсетуге де болады екен. Күнделікті өмірде бұл қалай көрініс табады? Осыдан бастайықшы. Төртеуіңізге ортақ сұрақ болсын. Оңғасбек мырза, айта кетіңізші. Жалпы енді Шымкент қалалық полиция басқармасынан жалпы зорлық-зомбылықты қазіргі таңда учаскелік полиция инспекторларымен былтырғы 2023 жылы біріншіден бастап әкімшілік кодекске өзгерістер енгізілуіне байланысты қазіргі таңда бұл бағытта жұмысымызды біршама күшейтіп жұмыстар атқарудамыз. Алдыңғы уақытта өзгерістерге байланысты қазір біздер полиция қызметкерлері жәбірленушілерден тек қана арыз шағымсыз қарауды қазір іске асырып жұмыс жасауды анықтау бағытында, яғни бос айтқанымызда выявительный дейміз ғой, сол сияқты анықтау бағытында жұмыстар атқарылады. Зорлық-зомбылықтың әрине түрі көп, өзіңіз айтқандай үйдегі зорлық-зомбылықтар әрине мынау тұрмыстық қарым қатынасы ұрып соғу немесе кемсіту немесе оғанда әртүрлі қысым көрсету арқасында осындай тұрмыстық зорлық-зомбылықтар күшейіп жатқаны да белгілі. Басқа да зорлық-зомбылықтардың түрі көп, әлгі өзіңіз айтып отқандай қаржы зорлық-зомбылық дейді. Ол да бір қаражаттың немесе ақшаның отбасындағы қаражаттың жетпеуі немесе жұмыссыздықтың арқасында осындай зорлық-зомбылыққа жетуі мүмкін. Әрине ол жұмыссыз болмаған екен үйде де ұрыс-керістер болады, әртүрлі жағдайлар болады, соның арқасында осындай зорлық-зомбылыққа да жол беріп жатқан азаматтарымыз да бар. Жанетта ханым, сіз не айтасыз? Бағана да біз айттық қой, енді зорлық-зомбылықтың түрі көп. Біреуге де назар аудармай қойып зорлық-зомбылық көрсетуге де болады екен. Бұл қалай көрініс табады? Ол егер де отбасыда ерекше бала бар болса, болмаса жәндегі қария болса, оған назар аудармай, жөнді қарамай, соған жәндегі тиісті әрекет жасамау, ол да бір зорлық-зомбылыққа жатады. Мысалы, біздің практикада көбінесе жәндегі аналар балаларына қол көтерген кезде жәндегі көбінесе мен ауруханалыққа, облыстық қалалық ауруханасына асардан бірнеше айына бір екі рет шақырады. Ол кезде де психикалық түрде шаршаған аналар ашуын балдарынан алады. Салып қаған, бірнеше әлеуметтік желілерде осы жариялаған. Түбін барып зерделеген кезде оның зорлық-зомбылық психологиялық түрде арғарай қаржылыққа кептіреледі. Өйткені отбасыда қаржылықты, соның ішінде жәндегі уақытылы кредит төлемеуі, тұрақты кіріс табысы кірмегендіктен, болмаса отбасының жәндегі отағасы жұмыссыздық жүргеніне, болмаса ішімдікке тәуелді болғанына, яғни сол ашудың бәрін ол кредит алып болғаннан кейін баспанасында тігіп қойғандары бар, көлігін тігіп қойғандары бар. Осының нақты шешілмеген бір салы осы тұрақты
кіріс кірмей атқаны, экономикалық зорлық зомбылық деп санауға болады. Ол әрине экономикалық, психикалық түрде, психологиялық түрде, арғарай жәндегі зорлық зомбылық физикалық қол жұмсайды. Әрине жәндегі бұл әр зорлық зомбылықтың артында өзінің сол отбасыдағы ең тиісті болевая точка дейді ғой жәндегі сол причины факторлар болады. Бауыржан мырза, сіз не айтасыз? Қайырлы күн, құрметті көрермендер, бағдарлама қатысушылар. Мына осы отбасылық зорлық зомбылық бүгінгі тақырып болғанша болып отыр ғой. Мына енді бұл отбасылық зорлық зомбылықтың ең бір алдын алу, осыны жоққа шығару, азайтудың бірі мына тәрбие. Отбасыдағы тәрбие, осы тәрбиеден көбінесе басталады. Тәрбие бар жерде мынандай отбасылықта зорлық зомбылықтар болмайды. Сондықтан бірінші кезеңде мына әр отбасыда өзінде осы бала шағасына, өзіне осы тәрбиені күшейтіп, жақсы тәрбие бер бала шағаларына сондай жолға түссе, мына өзім ойлаймын, отбасылық зорлық зомбылыққа азаяды деп. Бұл мүлдем болмауы да мүмкін. Иә, Дана Ағаділқызы, сіз не айтасыз? Ол енді бізде тәжірибе көрсеткендегідей, бұған дейін азаматтар мысалы қандай отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылықтар дейді ғой, осыған байланысты әйелдер өздерінің құқықтарын қорғауды білмейді, өйткені жаңағы ұрып соғып қорқытулар болғаннан кейін учаскелік полицияны шақырса, ол отбасылық дауға жатқызып оған ешқандай шара көрілмеген. Бұл өте қиындық туғызып келген, көптеген әйелдер өздерінің құқықтарын қорғай алмайды, оның салдары ары қарай өрбіп өршіп әрине үлкен қиын жағдайларға әкеп соғып жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл отбасылық зорлық зомбылық болсын, тұрмыстық зорлық зомбылық, бұның барлығында біз салдарымен күресу керекпіз. Профилактикалық іс-шаралардан бөлек оның салдарымен күресу керекпіз. Жаңа айтып өткендей, иә, қазір басым бөлігі осы несие алып қаржының тұрақсыздығынан отбасындағы осыдан үлкен даулар туындап жатады. Сондықтан мен ойлаймын, бұның барлығы бір ғана бір отбасындағы тәлім тәрбиеге ғана келіп тірелмейді. Бұл үлкен бір мәселе, сондықтан оны жан жақты қарау керек деп ойлаймын. Енді қазіргі таңда енді тұрмыстық зорлық зомбылық үшін жауапкершілік қатаңдатылып, қылмыстық баптарға жаңа түзетулер енгізіліп жатыр ғой. Бұл отбасындағы зорлық зомбылық мәселесін шешуге септігін тигізе ме? Әрине тигізеді. Мына енді өздеріңізге белгілі, 15 сәуірде биыл ағымдағы жылы президентіміз мына заңнамаларға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Ол заңға сәйкес мына әйелдердің құқықтарын қорғауды күшейту, балалардың қауіпсіздігін күшейту мақсатында осы біраз өзгерістер болды. Бұл өзгерістерді қысқаша айта кететін болсам, мысалы жасөспірімдерге қатысты, әйелдерге қатысты осы отбасылық жағдайдағы қылмыстар бойынша жаза қатайды, қатаңдау жазалар берілетін болды. Мысалы осы 2014 жылы заңға өзгеріс енгізіп, жеңіл дәрежелі дене жарақатын келтіру, ұрып соғу деген баптар қылмыстық кодекстен әкімшілік кодекске ауыстырылып, әкімшілік құқық бұзушылық болды. 2015 жылы қолданысқа енгізілген болатын. Ал қазіргі мына өзгерістерге сәйкес, бұл жаңа мен айтып өткен екі әкімшілік құқық бұзушылық қылмыс қатарына қайта ауысты. Яғни жеңіл дәрежелі дене жарақатын салу және де ұрып соғу. Бұл баптар бойынша қазір ең жазасы төмен айыппұлдан, жаңа қамақ қалудан бастап бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Сондай жаза күшейтілді. Бұдан бөлек мысалы мына орта дәрежелі ауыр дәрежелі дене жарақаттарын салу, мысалы осы отбасылық тұрмыстық жағдайда, ол баптар бойынша қылмыстық кодексте алдын бас бостандығынан айыру жазасына альтернативтік жаза бас бостандығынан шектеу жазасы болатын. Соны қолданатын. Ал қазіргі таңда қазіргі өзгеріс бойынша альтернативтік жаза бас бостандығынан шектеу жазасын алып тастады. Тек бас бостандығынан айыру жазасы қалды. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72. Тақырып қой қосайық, ат салсайық. Тікелей эфирде көзқарас.
Тікелей эфирдеміз, қымбатты телекөрермен. Енді Оңғасбек аға, осы 15-ші сәуірде президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері бойынша өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексі әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңдарына қол қойылды. Алдында, мысалы, белгілі бір ерлі зайыптылар ұрсып қалатын болатын болса, мысалы, 102-ге хабарласып, олар келемін дегенше бір-бірмен татуласып қояды. Қазір заң басқа, я? Осыған бір тоқталып өтейікші. Жалпы 2023 жылы 1 шілдеден бастап, әкімшілік кодекске өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Әрине, біз қазір таңда полиция қызметкерлері жәбірленушілермен бірінші ұрыс кез келген жағдайда үйдегі тұрмыстық зорлық-зомбылықтарды әкімшілік кодексінің 73 бабымен сараланып әкімшілік іс қозғалып оны сотқа жолдайтынбыз. Яғни үйде ұрыс керіс, оны кемсіту, оны ұрып соғуға дейін жеткізу деген әрекеттер жасағанда біз оны әкімшілік кодексінің 73 бабымен сотқа апарып сол жерде жауапкершілігін қарайтынбыз. Ол жерде көрсетілген ескерту жасау немесе 10 тәулікке дейін айыппұл әкімшілік қамаққа алыну бойынша. Және әкімшілік қамаққа егер сондай зорлық-зомбылық болса, біз міндетті түрде учаскелік полиция инспекторы сол 24 сағатқа, яғни бір тәулікке біз әкімшілік қамаққа ұстаймыз. Сол бір тәуліктің ішінде біз жинақталған құжаттарды әкімшілік мамандарына әкімшілік сотқа жолдап, сол жерде алған істеген әрекетіне байланысты жауапкершілігін алады. Сонымен қатар, ұрып соғу бойынша да қазір міне 15 сәуірде президентіміздің өзгерістері енгізіліп қазір қылмыстық іске өтуіне байланысты, ол бойынша да қазір кішігірім әріптесімде түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Бұл да енді бір қылмыстық жауапкершілігімізді қатаңдатудың бір түрі деп ойлаймыз. Бұл бір жағынан дұрыс деп те ойлаймыз, себебі қазір таңда зорлық-зомбылықтың да өршіп баратқаны ол жасырын емес. Өйткені былтырғы жылдан салыстырғанымызда қазір жылда бірден бізде де сондай деңгей бірден көтеріле бастады. Себебі біз жәбірленушінің қазір тек қана арыз-шағымын ғана қарамаймыз, біз өзімізді анықтау барысында учаскелік полицейлер өздерінің әкімшілік аумақтарын аралау барысында көрші қолаң немесе көргендер немесе басқа да белгілі бір азаматтан хабар болған жағдайда біз дер кезінде соған әрекет жасап зорлық-зомбылықты алдын алып жәбірленушінің арыз шағымынсыз ақ әкімшілік іс қозғап сотқа жолдап жатырмыз. Ол да бір зорлық-зомбылықтың алдын алу деп ойлаймыз, себебі алдыңғы заңдарда арыз шағымы болмаған жағдайда біз оларды жауапкершілікке тарта алмай сондай әрекеттер болатын еді. Және де әкімшілік қамақ деген ұғым пайда болды. Әкімшілік қамақ дегеніміз алдағы уақытта біз үйдегі болып жатқан зорлық-зомбылықты жолын кесу мақсатында белгілі бір әкімшілік қамаққа немесе орналастыра алмайтын еді. Қазіргі таңда біз үйдегі зорлық-зомбылықтар болып жатқан жағдайда бір тәулікке ол азаматты біз қамаққа аламыз. Ол да бір зорлық-зомбылықты алдын алу немесе тәрбиелік мағынасы зор деп ойлаймыз өзіміз. Түсінікті. Енді Бауыржан мырза, статистика бар ма осы жыл басынан бері, 2024 жыл болмаса өткен жылдан бері? Статистикалар, мәліметтер бар. Ол мысалы 23 жылы, 2023 жылы. Осы отбасы зорлық-зомбылыққа қатысты 34 қылмыстық іс қозғалып тіркелген. Осы сотқа дейін тексеру басталған. Оның нәтижесінде басым көпшілігі сотқа кетіп, қылмыскерлер тиісті жазасын алды. Биылғы жылы, мына ағымдағы жылдың 1 тоқсанында осы отбасылық зорлық-зомбылыққа қатысты 10-нан аса қазір ұмытып тұрмын, 10-нан аса осы қылмыстық істер тіркеліп, сотқа дейін тексерулер жүргізілуде. Бірақтар сотқа кетті істердің. Енді Дана Ағаділқызы, Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Ақмарал Серікбаеваның айтуынша, 2023 жылы елде былтыр 115 адам тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болған екен. Бізде нақты себептер бізде қаншалықты ашық зерттеледі? Маскүнемдікпен байланыстырып жатамыз, тағы да басқа бар ғой енді әлеуметтік себептер, қаншалықты ашық айтылады? Енді бұл жерде статистикаға деп нақты сүйене алмаймыз да, өйткені көбінде бізде менталитет дейміз ғой, қайтып келген қыз жаман дейді.
жан вот пасыл нәрсені үйдегіні барып түзге айтпа дейді. Сонда біз енді қазақта осындай сөздер бар қой, қыздарды, қыздарға жауапкершіліктің бәрін үйіп төгіп жерет жаңағы. Содан олар отбасында болып жатқан осындай мәселелерді жария ете бермейді. Сондықтан бұл статистиканы өзі бір мен ойлаймын бір үлуде біреу шығар, тіптен жаңағыдай осындай бір қасында көріп жәрдемші болып қоймай бір белсенділік танытып алып барғандар болмаса, ал көбінде бұндай жағдайда қазір бізде әйелдер енді жасырып қалып жатады ғой. Одан кейін тәжірибе көрсеткенде қазіргі кезде бізде енді мен бұған дейін де өзім мақалаларымда айтқан болатын, осыған дейін бірнеше мақала жаздым мен. Мысалға автокөлік бір-бірімен соғысып қалса кешірім жүрмейді, бірақ отбасы мәселесінде кешірім жүреді. Сонда менің алдыма келеді, мен тек заңгер емес, мен медиатормын. Сонда менің алдыма келеді әйелдер, көздері көк емес, анау қап-қара. Анау таяқ жеген соншалық, жай көгермеген, ол қап-қара. Сөйтіп келіп, әйелдер менің алдыма келіп, мен кешірім беріп жатырмын дегенде, мен сөгезе, мен таңғалатын. Сонда бізде Қазақстан Республикасының конституциясына не дейді? Адам өмірі, иә? Бірақ бізде заңдар басқаша жұмыс жасайды. Сонда темірге келген кезде кешірім жоқ, автокөлік ол темір жайған, ол қалпына келтіруге болады. А бірақ адамның ол ұрғаннан кейін ол тек қана бір дене жарақаты емес, оған ол психологиялық тұрғыда қаншама зиян келеді. Оның тек қана өзіне ғана емес, оның отбасы, бала шағасына қанша психологиялық әсер етеді. И осындай жағдайларда бұған дейін біздің енді әйелдер көп төзіп келді. Және де осы жаңа қайталап айтқым келеді, бізде учаскелік полициялар келген кезде кешірім берем немесе арызданбаймын деп жаңағыдай келгенше енді қайттан туысқандар араласады, жаңағы сылап сипап жауып қояды ғой. Содан кейін арызданбаймын, шағымданбаймын десе ары қарай уже учаскелік полиция ешнәрсе істей алмай кетіп қалады. Дегенмен енді бұның барлығы жасырын қалып жабулы қазан жабулы сияқты болып қалатын. Және де қазіргі кезде ойлаймын енді бұның барлығы біздің кішкене менталитетке, біздің салт-дәстүрімізге де өзгеріс енгізетін шығар деп. Себебі бұл жерде маңыздысы салт-дәстүр емес, біздің адам өмірі, адам құндылықтары. Өйткені бұл жерде бізде тек қана өмірден бөлек, физикалық тұрғыдан бөлек психологиялық біздің болашақ ұрпақтар қалыптасып келе жатыр. Оны көріп өскен бала қандай болады? Бұның салдарымен күресу деп жатқаным жұмыссыздық. Әсіресе қазір мына көп алалана дейді, не дейді, сөйтіп айыспа алатындар бар. Айыспа алады, бір сол айыспаға сеніп жататындар да бар. Жұмыс істемей тапқан, мысалы айыспы деген ол балаға берілетін жәрдемақы. Ол баланың ақысы. Оған баланың ақысына, оның әкесінің қосылуына мен ойлаймын ешқандай құқығы жоқ. Бірақ соған жаңағы үйге керекті барлық азық түліктің бәрін соған алады, тағы да ол жетпейді, оған қоса кредит алады, оған қоса жаңағы одан басқа өзінің қажеттіліктерін, жаңағы ішімдік деген сияқты, иә, осының барлығына оған бермесе үйде айқай шу, одан кредит келеді. Кредит мәселесінде де қазір мен айтқым келеді, неге мен салдармен күресу керек деймін. Өйткені біз тек қана қазір профилактикалық жұмыс деп отбасына ғана мән берсек, біз бәрібір одан нәтиже шығара алмаймыз. Қазіргі таңда енді кредит алады, бірақ әртүрлі жағдайлар орын алады адамдардың өмірінде, төле алмай қалады. Осындай кезде бізде банктер тарапынан қазір мүлдем жеңілдіктер қаралып жатқан жоқ, бірден сотқа береді. Енді осы жерде назар аударатын жағдай, соттар қазір оңайлатылған тәртіпте шешім шығара салатын болған. Оңайлатылған тәртіп деген ол жалпы тәртіп сияқты емес, оның құқығын қорғауға, өзінің жаңа дәлелдемелерін ұсынуға шектеу болады. Аз уақыт болады, яғни ол заңды білмегеннен кейін, өзінің құқықтарын білмегеннен кейін, тіптен қазір жаңағы онлайн әйтеуір қосты, қатысты ма, қатысты деген сияқты соттар тарапынан да азаматтардың құқықтарын шектеп жатыр. Банктер болса да ол 30-20% төлемесе ешқандай график бермей жатыр. Бірақ бұған дейін, мысалы, ол заң нормасында да бар, банк және банк қызметтері туралы заң нормасында да көрсетілген. Яғни азаматтар осындай қиын жағдайға тап болған жағдайда банктер оңтайлы график жасап беруге міндетті. Алайда бұның барлығын орындап жатқан жоқ. Азаматтарын қазір не істейді? Барлығын қазір кредитке алып жатыр ғой, тіпті тамақты да кредитке алады. Мысалы Каспирет деп шықты, иә, қазір барат, мысалы төлей алмай қалады, осынша уақытқа дейін төлегенін есептемейді. Жаңа үй болса үйі, автокөлік болса автокөлігін аз мөлшерде бағалайды, ол мүлкін алып қояды, қалған тағы қарыз қып мойнын іліп қояды.
енді осыдан кейін бұл да енді тұрмыстық осында ұрыс-керіске айқайшуға енді далада қалғаннан кейін жұмыссыз баламен әрине бұл айқайшу болады. Сондықтан мен ойлаймын, осы салдармен күресу керекпіз. Тек қана бір жаңағы буллинг, кибербуллинг немесе жаңағы тұрмыстық зорлық-зомбылық деп қарамай. Түсінікті. Жанет ағаң, айта кетіңізші, тұрмыстық жағдайдың қиындығы бірінші фактор деп есептеуіміз керек пе? Жоқ. Үйтіп айтуға болмайды тұрмыстық қиын жағдайды. Біріншіден жәндегі әр ата-ана отбасын құрған кезде, дүниеге балаларды алып келген кезде міндет түрде жоспарлық деген болады. Бұл отбасы біреу жұмыссыз істесе, біреу жұмыссыздық болса, қанша дүниеге бала алып келетін мысалда, оның пәтері бар ма, жоқ па, мысалы квартирада тұрады. Кіріс табысы жәндегі, айтып жатыр ғой әріптестеріміз жәндегі, ол да өте маңызды. Негізі қаржылық сауаттылық жастарға отбасын құрған кезде міндет түрде осыдан бір арнайы оқудан өту қажет деп ойлаймын өткені. Себебі шыны керек, жас отбасылар құрылған кезде көбінесе ата-анасына сенімді білдіреді, ол бөлек шыққысы келеді, ата-енемесін тұрғысы келмейді. Ертеңгі күнде ипотекаға пәтер алған өзінде де уақытылы төлеу-төлемеу мерзімі де осы уақытылы төлемегендіктен. Айтып жатырмын ғой, мен практикамда көбінесе жәндегі балалардың ашуын ата-аналар ұрып соғатыны да осы біреу сол қаржылық нәрсесі, проблемасы. Одан кете айта кететін мынау жаңа заң күшіне енгізілгеннен кейін әрине бізде шыны керек мынау 2023 жылы статистика бойынша 7 бала осы ата-аналардың қолынан өлімге алып келген. Яғни ата-аналар өздері өлтірген. Бұл да үлкен шыны керек қайғылы жағдай. Шыны керек біздің қазақ ұлтта өз перзентін өлтіру ол әрине құлаққа сиятын әңгіме емес. Бірақ ішімдіктің салдарынан өздерін жәндегі екінші азаматтық некеде болған азаматтар солар жәндегі қинап сол балаларды жәндегі Павлодар болсын жәндегі осы соңғы жағдайларда балдардың үстінен қылмысты жасырғысы үшін қылмыс жасап, оны бала жоғалып кетті деп жәнде сөйтіп не алған. Әрине, осы қатан жазасын балаларға қатысты болғаннан кейін осы 7 баланың өлімі де алып келіп отыр енді. Бұл заңнамаларға өзгеріс енгізу де, одан бөлек мына сексуалды сипаттағы мына кибербуллинг, буллинг деп айтып жатырмыз. Өкінішке орай, жасөспірімдердің сауаттылығы төмен болғандықтан әлеуметтік желі арқылы танымайтын жігіттермен танысып, ол ары қарай жәндегі сексуалды сипаттағы жағдайлар кездесіп жатыр. Шыны керек, көбінесе осының балалардың мынау білім саласында осы алдын алу мәселесі оқыту үшін арнайы өздерінің бағдарламалары бар. Әрине, кейбір жағдайлар суицидке де алып келіп жатыр. Шыны керек, мынау суицид мәселесі де бізде жасөспірімдердің ішінде өте жоғары деңгейде. Осының түбіне келетін болсақ, мынау ата-аналардың жауапкершілігін арттыру қажет. Дүниеге баланы алып келгеннен кейін міндет түрде онымен сұхбаттасып, оған назар аударып, тек қана материалдық құндылықтар емес, жәндегі рухани түрде балаға көп назар аудару, тәрбие жүзіндегі. Біздің мақсатымыз мынау отбасыда зорлық-зомбылықты болған оқиғаны ажыраттырып, жәндегі емес, максималды түрде сол отбасыға қолдау беру. Бізде Шымкент қаласында бірнеше қолдау орталықтары ашылды. Қазір мына білім саласының ішіндегі психология қолдау орталықтары іске қосылады. Әрине, мынау білім саласында ата-аналармен қарым-қатынас, оқушылардың арасында қарым-қатынас, мына медиация деп жатырмыз ғой. Көбінесе болмайтын нәрседен дау-дамайлар көп шығып кетеді. Вот соны уақытылы дер кезінде жаңағы арнайы бағдарламалар іске асыру, ол әрине осы барлық құзырлы органдар соның ішіне қатысады. Біздің басты мақсатымыз мына дүниеге бала келгеннен кейін бақытты балалық шақ шегу үшін ол ата-аналардың бірінші жауапкершілігі. Ол өкімет үшін туған жоқ, ол әр ата-ана өз үшін туған. Соған дұрыс тәрбие беру, дұрыс жәндегі оқу деңгейі болсын, денсаулығына аса назар аудару үшін ол да ол ата-аналардың жауапкершілігі. Сондықтан мынау заңнамаларды күшейту үшін жәндегі осы балдарға кері әсер зиян келтірмес үшін осы президенттің де жәндегі назар аударғаны осы жағдайлар. Енді көбінесе мынау
әйелдерді қорғау деп жатырмыз ғой енді. Әйел әлсіз деп жаңдегі. Біздің оңтүстікте өзі бұрыннан қалыптасып кеткен бір нелер бар. Ер азамат жаңдегі бұрынғы ата-бабамыздан жұма сайын жаңдегі әйелдерін қамшымен ұрып, соғу деген ол қалыптасып кеткен нәрсе кейбір отбасыларда ол бар. Әйелді сабап тұру керек деп та. Ол әрине жаңдегі ата-бабамыздың тиісті керек нәрсені дүниені біз сақтап қалуымыз керек, біз ол отбасының құндылығы. Бірақ мынандай жәндегі зәбір шегу, жаңа психологиялық, физикалық зардап шегу, оның ішінде бұл отбасы, ол зорлық-зомбылықты көрген бала да, ол ертең күнде өскесе де, отбасылы болса да, ол өзінің отбасында да осындай жағдайды көрсетеді. Ол психологиялық түрде дәлелденген нәрсе. Өйткені ол фотографическая память дейміз ғой, онда бала сол зәбірді әкесінің анасына қол көтергені, және ол дұрыс тәрбие деп, жәндегі неғаннан кейін ертең күнде өскен, мынау қатыгездікте өскен бала, ол ертең ортаға да шықса да. Бізде қазақта өте жақсы мақал бар ғой, отбасыда не көрсең, ұшқанда да соны көресің. Сондықтан мир махаббатқа тола емес отбасыларда мынау ішімдікке, синтетикалық наркотике, лудомания деген қаз, көп ер азаматтар соған да тәуелді болып тұр, жеңіл ақшаны тауып деп. Мынау қанша жұмыссыздықтан қап кетіп жатыр, жаңа кредитке не алып жатыр. Осындай нәрселердің жаңағы осал топ дейміз, ол тек қана осал топ емес, ол кәдімгідей мәдениетті жақсы отбасыда болады. Сондықтан мен ойлаймын, енді әр қайсымыз көзіміз ашық болу үшін көшеде бір бала кетіп бара жатыр, болмаса бір әйел жылап кетіп барса назар аудару, көршінің үйінде айқай шу болып жатыр ма, не үшін айқай шу болып жатыр, дамкомдар бар, соларға хабар беру, мына отбасыда что-то бір түрлі айқай шулар шығып жатыр. Менде бір жағдай бар, бір ломбардтың иегерлері осы бірінші этажда ғой көбінесе ломбардтар, постоянно жаңағы телефон арқылы соғып осындай бізде жағдай кездесіп жатыр. Сосын жаңа ИДН деген бізде бар ғой, әр ауданның өзінде кәмелет жасқа толмаған инспекторлармен шығып сол түнгі сағат 10-да барып зерделеу жүргіздік, шынымен осы үйде жаңа не болып жатыр ма. Анасы мен қызының ортасында жаңағы ұрыс жанжал болады, ыдыс аяқ сырғылайды. Жалғыз басты отбасы өзін асырап жатқаннан кейін жаңағы мәдениет түрде қызының уақытысында жаңағы тәуелді соткада отырып үйдің шаруашылығы анасына көмектеспей жаңағы сол анасы жұмыстан келгеннен кейін әрине сондай жаңағы үйді жиналмаған, тамақ пісірілмеген, ыдыс аяқ жуылмаған, кір жуылмаған сияқты нәрселерінен анасын ашуы кеп қызын ұрады екен. Сол ұрған салдарынан әрине қыз жаңағы айқай шу, үйінен қашып кетеді. Бірақ көршілердің бәрі отбасы өте жақсы, анасы жақсы деп жаңағы не алады. Вот түбегейлі келе сол психологиялық түрде анасына қолдау беру. Біздің басты мақсат осындай бір қиын жағдайға тап болған отбасыда жан жақтан қолдау беру керек. Осы тықырықтан қалайша шығу үшін міндетті түрде психологиялық орталықтар сапалы білімді психологтар болу керек. Қаржылық сауаттылықты білдіретін өзіміздің қаржыгерлер, мына банкты алған кезде несиені, кредитный, аннуитетный, дифференциальный деген системасы бар. Кредитный пайызын алдымен алып, одан кейін жаңағы основной долгты төлейтіндер. Оны айтпайды банктегілер. Бірінші сол өкінішке орай сол қаржылық сауатсыздықтың ішінде де көбінесе әйтеуір кредит алсам құтылам ғой дейтіндер де бар да енді. Осындай нәрседен біз жан жақты болуымыз керекпіз енді деп ойлаймын енді. Әрине мынау жаңа заңның күшіне енгізгеннен кейін әр ана, әр біз үшін ең бақытты ол ана. Ананың бақыты баланың бақыты. А бақыты бала ол бақыты отбасы болады. А бақыты отбасы болса ол бақыты мемлекет боламыз. Сондықтан біздің Қазақстандағы осындай дер кезінде шыққан заңнамаларды біздің болашағымызға өркен нәсиет рухани алып келетініне сенеміз. Түсінікті. Оңғасбек мырза, айта кетіңізші, бағанда айтып жатыр ғой, кейбір отбасыларда осы әйел азаматшасын әр жұма сайынды қамшымен де сабап тұру керек деп те айтып жатыр. Осы қазақы намыс өлтіреді демекші, отбасылық кикілжіңді сыртқа білдірмей бар ауыртпашылықты мысалы әйел азаматшаларды арқалап жүргендер де бар. Бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде деген дала заң берік ұстанған біздер үшін отбасында кикілжіңді елге жариялау ұят болып саналады былайша айтқан кезде. Осындай түсініктен арылып заң жүзінде шешу керек шығар? Әрине, бірінші әрине ол заң жүзінде барлық нәрсе заңға сәйкес шешіледі. Бірақ қазіргі таңда ондай дәйектер бізде орын алған жоқ. Жалпы
түсіп атқан шақыртулар, немесе өзіміздің анықтап атқан шақыртулар болды. Бұл өзіміздің анықтау фактілерімен қазір таңда 120-дай жуық анықталды. Соның барлықтары бізді сотқа жолдады. Қазір таңда да ханымның айтқанына айтылып отыр ғой, енді неге темірге кешірім бар, кешірмейді, азаматтардікіне кешірім беріп отыр ғой деп. Жалпы әкімшілік кодексте ұғым бар, ол сотта да сол тәжірибені қолданып отыр. 73 бабында да егер отбасы бірінші мәрте ұрысып керісіп осындай шақырту түскен жағдайда, әрине учаскелік полиция инспекторы қазір ешқашан ол шақырту тоқтамға алынбайды, оған әкімшілік хаттама қозғап сотқа жолданады. Сотқа жолдағаннан кейін соттың құзырындағы көрсетілген бірінші бір жыл ішінде егер ол бірінші мәрте жасалған жағдай болатын болса, әйел мен күйеуінің арасында отбасы жанжал, онда кешірім беруге немесе бітімгершілік келуге бір жыл ішінде бір ақ рет берілген. Ал қайта жасалған әрекет ол әкімшілік қамаққа алынады. Яғни ол айыппұл емес те, бірден ол әкімшілік қамаққа аламыз. Одан кейін қазіргі мынау заңда да өзгертілді. 73-те бұрын өз отбасында тұрғын үйде жасалған әрекеттердің барлығы, отбасылардың әйелі мен күйеуі немесе азаматтық некеде күйеуі деген ұғымдар көп қой, қазір барлығы азаматтық некеде тұрады, көбісі отбасылардың көбісі азаматтық некеде. Үйдегі ұрыс керістердің барлығы мысалға тұрғын үйде жасалған әрекет қана осы 73-пен сараланатын еді. Ал қазіргі шыққан өзгеріс заңдарда осы тұрғын үйдегі деген ұғымды алып тастап, кез келген жерде, яғни әйел азаматын жұмыс орында ұрып соқса, немесе оны қорласа, немесе кез келген қоғамды орын болсын, автокөлік болсын, кез келген жағдайда осындай әйел азаматына зорлық-зомбылық көрсеткен әрекеттер енді заңмен қараланатын болады. Именно осы отбасылы заңмен қаралатын болады 73-ші баптармен. Сонымен қатар әйел азаматтардың үйдегі ұрыс керістерінен агрессивті тұлға, яғни агрессивті тұлға дегеніміз ол немесе күйеуі, немесе азаматтың некедегі азаматы ғой, содағы туған агрессия, яғни тұрғын үйден олармен бірге тұруды аластату. Яғни бұрынғы заңда болмаса, қазіргі өзгерістерде, яғни оларда белгілі бір тұрғын үй жайы болмаса да, сол азамат өзінің әйелі немесе отбасынан бөлек тұруға сот шешім шығара алады. Одан кейін, яғни оларға соттың шешімімен психологиялық көмек көрсету, немесе қазір біздің таңда Шымкент қаласында орталықтар бар, арнайы отбасылардың осында зәбір зорлық-зомбылық көргендерді сол жерге жіберуге де шешім шығара алады. Яғни біз сол жерге апарып орналастырып, оларға бір белгілі уақытта бір көмек көрсетіп, өзінің отбасылық жағдайын дұрыстағанша сол жерде орталықтарда көмек алуға да құқықтары болып пайдалы. Дана қадырыңыз айта кеттіңізші, осы азаматтық некедегі зорлық-зомбылық қалайша тұрмыстық некедегі зорлық-зомбылыққа жатқызылу керек? Енді мен осы жерде мен қазір айтқым келіп отқаны, көп жағдайларда бізде коррупциямен де күресу керекпіз. Өйткені мысалға 102-ні шақырады, тіпті әйелдерді күйеулер солай қорқытады. Мейлі шақырсаң шақыра бер, мен де қазір анаған звондаймын, мынаған звондаймын, шешіп қоямын. Не істей аласың, қолына не келеді? Осы коррупцияның салдарынан да бізде әйелдер қорқады. Жалпы айтқанда оларды қорқытып ұстап отқаннан кейін де олар өздігінен барып біреуге барып айта алмайды, арыздана алмайды. Сондықтан да мысалы азаматтық некедегі болғаннан кейін оған да жауапкершілік бар. Мысалы азаматтық немесе некедегі жолдасы деген дүние жоқ, оған зорлық-зомбылық жасалды ма, оған мысалы дене жарақатын енгізді ма, немесе оны ұрып соғып боқтады ма, оның барлығына заңмен шара қолданады. Енді қазіргі таңда жақында қол қойған заңға сәйкес отбасын қолдау орталықтары ашылатын болады жергілікті жерлерде. Яғни ол отбасын қолдау орталықтары әр жергілікті атқарушы органда әлеуметтік қорғау және жұмыспен қамту орталықтары жұмыстарын үйлестіретін болады. Ол жерде, яғни осы қиын жағдайға тап болған отбасыларға және де басқа да отбасыларға мониторинг жүргізеді, профилактикалық іс-шаралар жүргізеді, үнемі оларды бақылауда ұстап отырады. Және де қандай да бір мысалға осындай тұрмыстық зорлық-зомбылық болған қиын жағдайда қалып кеткен жағдайда бір айға дейін оларға жаңағы тұратын жермен қамтамасыз етіп береді. Ары қарай бұл жаңағы отбасын қолдау орталықтары тек қана жаңағы
мынандай түсінік қалыптаспасын деп айтқым келеді қазір көрермендерге. Көбісі неге жаңағы сонда қазір ажырасу көбейіп кетеді ма, барлығы жаңағы шағымдана берсе деген сияқты. Ондай емес, бұл профилактикалық жұмыстарын жүргізгеннен кейін отбасын қолдау орталықтары әрі қарай ол отбасын сақтап қалуға да мынау бақытты отбасы деп айтады ғой, мынау ұрпақтарын жаңағы дұрыс тәрбие беру, психикалық қолдау деген сияқты осы жұмыстардың барлығын сол орталық атқаратын болады. Түсінікті. Жанет ханым, айта кетіңізші, осы ана үйі, оңалту орталықтар деп айтып жатырмыз ғой, осылардың барлығы қоғамның сұранысы ма? Иә. Бұның бәрі қоғам сұранысы. Себебі ана үйі ол қаржылық бизнесмен Қазақстан Республикасы бойынша барлық өңірлерде бар, ол жоғары деңгейдегі меценаттар қаржыландырып келеді. Себебі мынау қыздар алданып қалып, жәндегі қолында бөпесінен тастанды балдардың санын азайту үшін дер кезінде уақытылы сол жас қызға қолдау беру, ол ана болашақ отбасымен татуласқанша, анасы білмеді, сен бізді ұятқа қалдырдың деп, сол психологиялық орталық сол уақытша 6 айдан 1 жылға дейін сол ана үйінде тұрады. Ал мынау зорлық-зомбылыққа қатысты орталықтар, әрине бұл да қоғам сұранысы, себебі көбінесе кім кетіп қалады? Анасы бала-шағасымен кетіп қалады. Қазіргі заңнамаларға өзгерістер, абьюзер, ұрған адам өзі кететін болды. Онда ескерту керек, анасы баласымен сол үйде қала алады. Ол да бір заңға жаңадан енгізілген өзгерістер. Әрине, біз барынша мынау балалар үйі деп жатырмыз ғой енді. Бұның бәрі түбі келе келсе, сол отбасының құндылығы тәрбиеге кеп тіреледі. Шыны керек, мынау мен басында айттым, баланы жоспарлау, отбасын жоспарлау. Дүниеге айтып отырмын, балдар келгеннен кейін біз қандай жаңдегі қазақ 20 миллион деп отырмыз. Сол 20 миллион ішінде бізде Қазақстан Республика 6 миллионға жоқ ол балдар, 18 жасқа толмаған балалардың. Ал енді сол балалардың болашағы бақытты болу үшін біз өзіміздің жәндегі тиісті әр орган, әлеумет саласы болсын, әлеумет бағдарламасы деп отырмыз ғой, басқармасы, денсаулық болсын, білім болсын, қоғамдық ұйымдар болсын, мынау отбасын құндылыққа бірінші орынға қоюымыз керекпіз. Дұрыс айтасыз. Бауыржан мырза, не айтасыз, осы қандай жағдайлар жиі кездеседі сіздерге? Бұл жағдайлар осы отбасыда басым көпшілігі зорлық-зомбылық көрсету, ұрып-соғу сондай жағдайлар, енді ауыр жағдайлар да болып жатыр. Осы отбасыдағы қылмыстар, зорлық-зомбылықтар көбейгеннің салдарынан мына жаңағы президентпен заңнамаларға, қылмыстық заңнамаларға өзгерістер енгізілді ғой. Енді осы өзгерістердің арқасында соның нәтижесінде заң қатаңдаған соң мына енді осы зорлық-зомбылық қылмыстар азайды деп ойлаймын. Өз нәтижесін береді. Нәтижесін береді деп ойлаймын. Себебі мына тағы осы өзгерістер туралы айта кетсем, мына қазіргі мына өзгеріс бойынша жасөспірім балдар, кәмелет жасына толмаған балдар қатысты қылмыс жасаған адам татуласуына байланысты іс қысқартылмайтын болды. Алдыңғы өзгеріске дейінгі заңнамада егер татуласса, кешірім берсе қысқартылатын еді. Қазір кешірім берсе де іс қысқартылмайды, қылмыскер тиісті жазасын алады. Сол сияқты мына жеңіл дәрежелі дене жарақатын келтіру, ұрып соғу осы қылмыстар бойынша да егер бірінші басында кешірім беріп қайталап қылмыс жасайтын болса, іс татуласуына байланысты қысқартылмайтын болды. Одан бөлек мына жасөспірімдерді өлтіру, оларға қатысты зорлау, сексуал сипатта басқа да зорлық зомбылық әрекеттер жасау бойынша алдын бас бостандығынан айыру жазасы көзделген еді. Енді тек бір жаза қалды. Яғни өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы. Басқа жаза жоқ, алып тастады. Альтернатива жаза болмайтын болды. Бұл енді айта кетем, қосымша тағы осы өзгерістер жариялаған күннен бастап 2 айдан кейін қолданысқа енгізеді. Яғни 15 сәуірде жарияланды осы өзгерістер. 15 маусым, 16 маусымнан бастап қолданысқа енгізіледі. Ал кейбір тармақшалары 25 жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енгізетін болады. Рахмет қымбатты студия қонақтары, келіп өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды білдіргендеріңізге алғысымыз шексіз. Қымбатты телекөрермен, көрермен, қоғамда болып жатқан кез келген мәселеге әрбір адам өзінің пікірін білдіруге міндетті. Бұл біздің көзқарас. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.